Алдағы 3 күн бойы автобус жүргізушілер мен олардың көлік құралдары жеті қадағаланатын болады. Яғни қалалық полиция басқармасының патрульдік полиция қызметкерлері қала аумағында рейд жұмыстарын бастады. Автобус жедел профилактикалық іс-шарасында басты назарға қойылған талаптар қандай? Қоғамдық көліктерде олқылықтар көп пе? Тілшіміз анықтап көрді. Көлік құралын заңсыз қайта жабдықтау, маневр жасау, жолаушылар мен жүктерді тасымалдау кезіндегі сақтық шаралары, техникалық байқаудан және жүргізушілердің медициналық тексерістен өткен өтпегені жергілікті полицейлерді жиі алаңдататын мәселеге айналды. Себебі шикіліктің арты ірі жол көлік апатына әкеп соғуы мүмкін. Осы кезекте тәртіп сақшылары Атырау Орал бағытына қатынайтын және қала ішіндегі қоғамдық көліктерді жіті тексерді. Қала, аудан, облыс, республикалық бізде профилактика шарасы өткізілуде, яғни техникалық байқаудан өткен өтпегендігі сол бойынша, яғни құжаттарыңызды бере қойыңыз. Республика көлеміндегі тәртіпке үндейтін іс-шара 25 қаңтарға дейін жалғасады. Бұған дейін қала аумағында да өткізілген еді. Сәйкесінше жол ережесін өрескел бұзған 100-ден астам дерек тіркелген. Қалалық автобустың техникалық жағдайын, жүргізушілердің тіркеу құжаттарын болуын тексеру жұмыстарын өткізіліп, сондай-ақ автобустан нормативтерін, стандартын, талаптарын бұзып, басқару және пайдалану фактілерін, көлік құралдарын мен заңсыз қайта жабдықтау, анықтау, жүргізушілер мен автобустарды жолға шықпай тұрып, медициналық және техникалық байқаудан өткізген шараларын жүзеге асыру. Айта кетейік, автобус іс-шарасы басталғалы бір күнде 121 құқық бұзушылық анықталған, дені мемлекеттік немесе міндетті техникалық қарап тексеруден өтпеген көлік құралын басқарғандар. Нұржол Жақсылық, Тілекқабыл Ғұмар, жаңалық қызметі.